Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Домбыра арнасына да кездесіп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Курчатов деген бір өзі ерекше қала. Семей полигоны үш облыстың тоғысқан жерінде орналасқан. Онда Қарағанды облысының Егіндібұлақ ауданы, Семей облысының Абыралы ауданы, Павлодар облысының Май ауданының территориясында осы Семей полигоны орналасқан. Орталық осы Курчатов қаласы. 90 жылға дейін бұл жерде қазақ мәдениеті, қазақ салт-дәстүрі болды деп айтуға келмейді. Өйткені қала жабық қала, негізгі тұрғындар басқа ұлт өкілдері, 50 мыңнан астам халқы бар қалада 4-5 қазақ семьясы ғана болған. Бертін ғана 90 жылдан кейін қазақ бауырларымыз осы жерге қоныстана бастады. Мәдениет үйінде қазақтың домбырасы естіле бастады, әндері орындала бастады, оғынға дейін мүлдем болмаған деп айта аламын 90 жылға дейін. Жалпы бұл жерде мәдениет болған жоқ, бұл жерде қазақтар болған жоқ деп айтуға келмейді. Дегелең тауының маңы Абыралы ауданының жері. Абыралы деген жер тарихқа өте бай. Әміре осы Абыралы Қайнар өңірінің осы маңның адамы болып есептеледі. Одан кейін керемет бір тұлғаны айта кеткім келіп отыр. Атақты қазақтың әншісі, ғалымы, этнографы Жәнібек Кәрменовті Алматыға алып келген Шырақбек Қабылбай ақсақал. Семейде бір сапарда Абай ауданында автоклуб меңгерісі болып жүрген Жәнібекті көріп, ұнатып, ішкі істер министрінің қарамағында оркестр құрып, соған Жәнібекті алғызады. Жәнібек біраз келеді, үйде ауылда шешесі қалады, шыдамай кетіп қалады, болмай жүріп, Жәнібекті алып кеп, бір бөлмелі Алматыдан үй алып береді. Ал Жәнібек Кәрменов, Шырақбек Қабылбаевтың арқасында бір жылда екі үй алып үлгерген адам. Екінші үйін алғанда Шырақбек Қабылбаев өзінің дачасына Жәнібекті алғызады. Қонаев ақсақал сонда қонақта отыр екен, Жәнібек әнін айтып, шешем бар дегенде үш бөлмелі үйді сол жерде шешіп беріп кеткен. Бұл деген өнерді сүйе білу деген. Жәнібектей азаматты өсіріп, қазақтың өнеріне өшпестей үлес қосқан. Маман бауырым бір ән айтып берсе. Қайрат Ахмерұлының сөзіне жазылған Мұрат Тәшінбайұлы деген композитор ағамыздың әні «Сағындым» деген әнін орындап берейін. Қалағымды сағындым.
Сталиннің нұсқауымен осы жер таңдалып, осы арада атом сынайтын қалашық салына бастайды. Бұл қала, қала деп 70-ші жылдарға дейін аталмаған, өте мұқият қала болғандықтан және бұған кірудің өзі мүмкіндігі жоқ болатын. Мына жай басшылардың өзі бұларға кіре алмайтын. Өте кереметті жағдай болған, 40 мыңдай адам тұрған, дүние жүзінде жоқ нәрсенің бәрі осында, бұларға ұшып, қонып, барып келіп қана отыратындай жағдай болған, Ленинградский проект дейді сонымен салынған қала. Осы арадан сынақ полигоны 80-90 шақырым жерде, қандай сынақ болса да сонда мына сапалы салғанның арқасында бұрынғы үйлерден біреуінен бір ақау шығып көрген жоқ. Бұл қаланы білмегендер көп, білгізген де жоқ. Бұл қалада Королевтің конструктордың жасаған ақырғы реакторы бұл эксперименттен кейін атылып жоғалады, өзіне жойады деген нәрсе жойылмай, сол реактордың өзі міне бүгінгі күнге дейін осында қызметін жасап отыр. Дүние жүзінде ондай реакторлар жоқ. 91-ден кейін ұлттық ядролық орталық ұйымдастырылды. Полигондағы бәр нысандар сақталып, өз дәрежесінде бүгін жұмыс жасап отыр. Мына біздің ұлттық ядролық орталық міне сол ұшқандай әлгі былыққа, шылыққа бүлінбей, ұшқандай дерт шалмай, дүние жүзінде беделі бар мемлекеттің мекемелерінің қатарында. Полигонның көлемін білесіздер, 18 мың шаршы километрден құрайды. Бұл Европаның Бельгиядай мемлекет сиятын жерді алып отырған полигон. Уланған жерлерінің бәрін анықтап, шаруашылыққа беруге соған сараптама жасап, бүгін үлкен ауқымды жұмыс жасап отқан жағдайымыз бар. Ұлттық арнаның бүгінгі жасап отырған мынандай ісі ол өте бізді де жандандырып, ойымызға қан жүгіртіп, қазақша айтқанда бізді де есімізді жинап, ай мынараңда бұландай кемшілік бар екен, ей мынандай істей алмай жүрміз деп, сол өздеріңнің бағдарламаларыңа қарап бойымызды түзеуге мүмкіндік алып отырмыз. Сондықтан бүгін енді бізде ұлттық дәстүрімізді, ұлттылығымызды сақтайтындай бәр мүмкіндік бар десеп, қалада артық емес. Сондықтан іштеңкеден қынжылып, ішкімге жартақтап, мынаны былай істейміз бе деп отырған жағдай жоқ. Ал енді ән тыңдайық. Ақан серінің әні «Әудем жер». Мынау аяғымнан ұстаймын екі қолда бол таяғымнан сайраған сарарға дау бұлбұл едім кәрілік келіп қалдың ол қай жағымнан Шәркім ау, шіркін ай қай жағымнан, шіркін ай қай жағымнан, халу, халу, халилалилалилайлайлайлайлай, халилалилалилайлайлайлай, халилалилалилалилай. Әудем жер Алмаймын ау белім ем Кім тілер кәрлікке ем Жаның қиеп Тиінді біреу берген ау Олжа көріп Жүрушем жас күнімде ем Дүние жиеп Шәркім ау, шәркін ай дүние жиеп, халу, халу, халилалилалилайлайлайлай, халилалилалилайлайлайлай, халилалилалилалилай. Бұрыннан ата-бабаларымыздан келе жатқан тәрбиесінде біз енді осындай тәрбиеде өстік. Сонда біздің
әке шешелеріміз айтатын, ұят болады дейді, обал болады, жаман болады дейтін осы үш сөзбенен есейдік, ержеттік осыменен. Сонда біз аталарымыздың мына ұрпақ тәрбиелеудегі көн тағылыматы мысалы, енді осы үш сөзбенен біз бүтін өмірімізді осыған байлап, осымен ержеттік. Бұл қазақтың бала тәрбиелеудегі үлкен ерекшелігінің бірі. Ал бізден кейінгі бізде ұрпақтарымызға енді осыны ұғындырып, обал болатынын, жаман болатынын, ұят болатынын айтып, бізде осы ұрпағымызға осы ата-бабаларымыздан келе жатқан дәстүрді жалғастырып келе жатырмыз. Елге жұртқа келдік қой, сонда ата жұрт дейтін бір өлеңім бар еді. Жылғанда жатқан сұртасың жалғанға жаны жылымай, қазағың қайдан болайын, қасқырың болып ұлымай. Момындай адал көңілмен намазға жайған етегін, қар болып жауып далаңа, опаңа еріп кетемін. Ерісем сенде еримін, көбілік қармен бір құлап, сонан соң шыға келемін, жусаның болып бір құрап. Солай да солай ата жұрт, өзекке тепсен кетпеймін. Қар болып жауып далаңа, бетеген болып көктеймін дейтін бір өлеңім бар еді. Жарайды бауырым, тағы да бір ән кезегіне бермейміз бе? Сұлубайдың әні Сұлубай. Басында мәвесі жоқ құғайыңның, жегетке пайдасы жоқ құғайымның. Оу, шенгілдің бүлдір соғындай деп салған әнім сұлубай. Сан жердің суын ішіп, дәмін таттым, білмеймін қайдаларын құдайымның. Ол секпілдай шаңқан көк жасаң, арман жоқ күлді бойнасаң. Шыңғылдың мөлдір соғында деп салған әнім Сұлубай.
егемендік алғалы біз дінімізді жаңғыртып, бұрынғы соңды болмаған құбылыстар пайда болды. Дін деген нәрсе жақсы ғой, бірақ дінді бұрмалап алу, арамдық пен зұлымдықты пайдалану, неше түрлі салафизм, басқа да ағымдар теке тірес жасап, сенікі дұрыс емес, мынау былай деп. Сондықтан бұл арада мен айтар едім, біздің мүфтиятқа әлі де толық қанды мынандай мәселеге назарын аударса, егер де сол салафиттер дайындайтын жерлер сияқты мына жай біздің мұсылмандарымызды мешіттерде дұрыс уағызбен жіберсе, мен ойлайым, бүгін біздің қыздар қара кимес еді. Қара кию деген біздің қазақта жоқ нәрсе, қара жамылат біреу кеткенде ғана. Ол араб елінде күннен сақталады, басқадай олардың дәстүрі басқа. Сондықтан біз бүгін дінді дәстүрмен шатастырмай, бүгінде сол мүфтият сол жөнінен өз жұмысын нықтау керек. Бұл әлгі сақал өсіріп, қысқа балақ кигенмен адамның имандылығы онымен бірлінбейді. Адамның имандылығы ісімен, маңайына нұр шашумен, тәрбиемен, жақсылық істермен өзі осындай қағидаларды орындайтын болса, әрине біз алға барамыз. Сондықтан бүгін мен ойлар едім, бұны мүфтияттан басқа ешкім түзе алмайды. Өйткені мемлекет бұған кірісе алмайды. Мына дұрыс бой ұстап, дұрыс бой жазып жүруге бүгін солай тәрбие беру керек. Уағыздың өзін сол уағызшыларымыз соны дұрыс жеткізу керек. Қазір оқығандар жетеді бізде. Оқпаған нәрсесін барып мешіттен оқыған имамдардан сұрап алу керек. Маман өзің күйіңді бір. Ғизат Сейітқазылы деген атамыздың шоқтығы биік туындыларының бірі Дауылпаз деген күйді орындап берейін. Thank you.
мына домбыра арнасына көп-көп рахметімізді айтамыз. Қуанып жатырмыз, шабыттанып жатырмыз. Енді қазағымыздың бүтін дәстүрін домбыра жайында бүтін біздің тарих түсіп жинап жүргеніне қатты тебіреніп отырмыз. Бала тәрбиелеп отырмыз, ұрпақ тәрбиелеп отырмыз. Өзіміздің қазақ халқындағы дәстүрлер өлмесе екен, құрмасы екен. Енді бізде осы өзіміздің әжелері өзімізге құйып кеткен құлағымызға осынды біз әзір. Біз қазақ басқа ұлтта емес, біздің қазақ ең терең, ең мағыналы, ең бір-бірін сыйлаған, жесірін жылатпаған осындай қазақ біз. Арғыбеттен келгенбіз, бірақ та бізді сол жақ сыртта жүрсек те өзіміз отанымыз, өзіміз осы келген сол жақтағы қалған дәстүрдің бәрін осы жаққа әкеп, өзіміз барымызды осы Қазақстанға берейік. Қазақстаннан бір өзіміздің елімізден бірден алайық деп келгеніміз жоқ. Барымызды жүрегімізбен берейік деп келдік. Ол жерден сыртта жүрсек те біз өзіміздің дәстүрімізден айнығамыз жоқ. Сол жақта ата-бабамыздың арқасында, ата-анамыздың арқасында құлағымызға құйып кеткен, қайда жүрсеңдер де қазақ екендеріңді ұмытпаңдар, сіңдіре жүріңдер дегендіктен қазір енді бізге дейін жалғасып келе жатыр. Ендігі біздің міндетіміз осы жас ұрпаққа тәрбие беру. Алтай Тарбағатайдың әні «Ақ салай». Әрбір дәуірге тән тарихы бар. Біздің мыңдаған жылдардың мұрасы жатыр. Телегей теңіз дәстүріміз жатыр. Қаламыздың іргесінде Ертіс өзенінің бойында енді көне қалалар бар. Қимақ мемлекеттері, одан қала берді Қыпшақ мемлекеті, соның барлығы да өмір сүрді ғой осы өлкелердің бойында. Табылған көне құнды жәдігерлерді қарасақ, қола дәуіріне жатқызылып отыр. Біз енді болашаққа қадам басып жатырмыз. Бірақ барлығын тастап, жаңадан бастап кетуге болатын шығар, дамудың жолына түсіп. Бірақ ол үшін бізге тамыр керек. Ағаш қандай биіктігімен биік ағаш тамыр болмаса бірінші құлайды. Сол сияқты бізге тамыр тарту керек. Бізге өткеннен сабақ алу, түп тамырымызды танып білу сол үшін қажет. Енді бұл өңірлерде қазақтың мақтанышы Таутұлыға тарихи тұлғамыз Қажымұқанның да осы өңірден өткені сапарлап, және мына іргеміздегі бөденелі жақта қонақ болғандығы көнегөз қариялардың аузымен айтылған еді. Енді ол да болса біздің ел үшін бір мақтаныш, және бір тарих. Өсіп келе жатқан жас ұрпақтар бар.
олар енді өткенін елдің тарихымен байланыстырса, бұл қалаға да бөтен болмас еді. Бізге тарихымыз да, өткеніміз де сол үшін қажет. Гомердің айтқаны да бар, скиптер жылқының кісінегенін күйдің күмбіріне теңейді деп. Бұндардың таңы жаңа күйді шығарумен басталады деп. Сол сияқты біздің елімізден енді өнер, күй ажырамаған. Оны да қазір осы ағаларымыздың орындауында тыңдайық. Өкілі Бұрайдың қалдырған әні. Көрсең, халқыма әнімі жаңғырған, құрбы құрдас замандас, іздеп кеп атын шалдырған. Айналайын халқымнан, маңдайдан шырақ жандырған, әжілісің ей көркейте, қолына қалам алдырған. Берейін жастар батамдау, сендерге тезгіне көшкен күн, әрелері бесек тербетіп, жастары гүлдей өскен күн. Қара мұра қартайып, тау басына шүккен күн, арқан артында осай қара желдей ескен күн. Сарары қада сайрандап, сарар қада сайрандап, жалменені жайға жебедім, қартайған соң көнейоу, қайдасың бұрай деп едім. Қапсқа келдім жамағат, халқыма шықпай жамағат, қалдырғандай қалдырдым, сұраған саған ама. Ба жаратқан ем, қалқымды даласымен сақта, қазақи дәстірімізден сақта, табиғи апаттардан сақта, ағдайым құдірет мал бастарын емі, дүниедегі байлық пен жақсылықты осы қазақ халқыма нәсіп ет. Мен бердім бата, қабыласын бір Алла. Аумин.